Өңірдегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің есеп беру кездесу өтті. Жиын барысында министр Асқар Мырзахметов өткен жылдағы атқарылған істерді қорытындылап, болашақ жоспарларды пысықтады. Кеңейтілген түрде өткен отырысқа онлайн желі арқылы еліміздің басқа да облыстары қатысуға мүмкіндік алды. Өткен жылы республикамыздың аграрлық саласы үшін жемісті жыл болды. 2016 жыл бұл саладағы жалпы өнім 3,6 триллион теңгені құрап, өсім 5,5% құраған. Аграрлық сектордағы бұл алға басу көрсеткіштері соңғы 10 жылда барлық облыста бірдей байқалған. Сондай-ақ министр өзінің есебі барысында ауыл шаруашылығына бөлінетін инвестицияның жағдайын да баяндап берді. Мемлекеттік қолдау, яғни бюджетке байланысты қысқаша тоқталатын болсақ, жылдың басында бөлінген қаржы 179,5 миллиард теңге бөлінген болатын. Бұл өткен 15-ші жылмен салыстырған кезде небәрі 3% ғана артық болатын. Осының бәрін ескере отырып, оның үстіне жаңадан қойылып отырған талаптарды ескере отырып, өткен жылдың күз айларында біз ұсыныспен шығып, бөлінген бюджетке қосымша қаржы бөлдіру жөніндегі жұмыс атқардық. Сол жұмыстың нәтижесі бойынша қосымша тағы да 98 миллиардтай қаржы жылдың аяғында бөлінді. Яғни алғашқы бөлінген бюджеттің жартысына жуығын жылдың аяғында тағы да бөлінді. Ауыл шаруашылығы министрінің есебінен соң өңірлер мен жергілікті шаруа қожалық иелері көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойды. Жолданған сауалдардың басым көпшілігі қазір қызу жүзеге асырылып жатқан ауыл шаруашылық кооперативтері жайында болды. Осы орайда бір сұрағым бар. Біздің Мәди ауылы облыс орталығынан 450 шақырым жерде орналасқан. Осындай Шалғай облыс орталығынан шалғай жатқан ауылдарда өндірілген ауыл шаруашылық өнімдерін облыс орталығына жеткізуге кеткен жол шығындарын субсидиялау мәселесін қарастыруға болады. Сондықтан да кооператив арқылы осы мәселені шешуге болады. Яғни құрылған кооперативтің сіз мүшесі болмасаңыз да, сол ауылды жерде тұратын болсаңыз, сол кооператив арқылы да осы өзіңіздің өніңізді сол жерге тапсырып оны өткізуге болады. Яғни ол үшін ауданға немесе облыстың орталығына барудың қажеттілігі шамалы, қажеттілігі де жоқ. Сондай-ақ отырыс барысында көтерілген тағы бір өзекті мәселе шаруа қожалықтарына шығатын тауарларды экспорттау. Әсіресе қожалық иелері әлемде ең ірі саналатын Қытай нарығына шыққысы келетінін тілге тиек етті. Экспорт мәселелері бойынша көп жылдар бойы қызу жұмыс жасап келе жатқан министрлік тарапы Қытай елімен бірнеше маңызды келісімшартқа қол қойған екен. Енді шығыс аймақта арнайы ауыл шаруашылық өнімдерін бақылаудан өткізетін зертхана ашылып, сынақтан өткен тауарлар тікелей Қытайға сатылатын болады. Жиын барысында Асқар Мырзахметов Шалғай ауылдардағы жол, су, электр мәселелерінің жайын жақын арада оң шешімін табатындығын да айтты. Шалғай ауылдарға жағдайлар біздің әркез назарымызда. Білеміз, шаруашылықпен айналысайын десе жағдайлар толық жасалмаған. Сол себептен де мемлекеттен қосымша қаржы бөліп, республика бойынша 22 су сақтау тоғандарын саламыз. Онымен қоса жол жарық мәселелерді таяу арада оң шешімін тауып қалады. Аймақ тұрғындарының назарына есеп беру отырысы барысында қойылмаған сұрақтарыңызды министрліктің сайтына жолдап, тиісті жауаптарыңызды ала аласыздар. Айта кетейік, ағымдағы жылы үкімет тарапы ауыл шаруашылығына бөлінген 65 субсидияның түрін қайта қарап, оның 11-ін қажетсіз деп тауып отыр. Нәтижесінде мемлекетке пайда келмейтін қаржыландыру секторларын жою арқылы жыл сайын 25 миллиард теңге үнемделіп отыр. Жанайдар Мәкен, Олжас Хаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандылық кәсіпкер Ерлан Нығматулин 1 маусым балаларды қорғау күні қарсаңында Балқаш қаласының балалар үйінің тәрбиеленушілерін құттықтады. Ерлан Зайроллаұлы жылдағы дәстүрмен өзінің қайырымдылығымен көзге түсті. Балқаш қаласының балалар үйінің тәрбиеленушілері жазғы киімдер мен велосипедтерге ие болды. Мұндай сыйлықты балғындарға кәсіпкер Ерлан Нығматулин тарту етті. Балалар үйінің қызметкерлерінің айтуынша, Ерлан Зайроллаұлы балалар үйіне қолдау көрсетуді дәстүрге айналдырған. Мерекелік тарту таралғыларымен қатар мекеме түлектерінің болашақтарын қалыптастыруға көмек қолын береді. Мәселен, балалар үйі түлектерінің бірі Лаура Игенова кәсіпкердің көмегімен жоғары білім алып, бүгінгі таңда өзі де бизнесін ашып, еліміздің дамуына үлесін қосуда.